Қымбатты көрермен, мен бүгін ережесіз жекпе-жектен үш түркін әлем чемпионы Қуат Хамитовпен жекпе-жекке шықпаймын. Бүгін біз Қуаттан сұхбат алуға арнайы Қуаттың жаттығу залына келдік. Тағы да ассалаумағалейкум алейкум. Қуат, қош көрдік өзіңізді. Алдағы 2021 жылдың қаңтар айында кезекті жекпе-жегіңізді өткізбекші екенсіз. Бұл қандай жекпе-жек? Қай елде болады? Қарсыласыңыз анықталды ма? Қарсыласым бәрі анықталды. Ол Ресей елінде Магнитогорск деген қалада өтеді. Ол дағыстандық Ресейдің рукопашный бойдан үш дүркін чемпионы, Европа чемпионы Магомед Кобра Магомедов деген дағыстандық спортшымен жекпе-жек өтетін бұйырса. Оңай қарсылас емес, е? Өте мықты қарсылас. 12 жекпе-жекте жеңіске жеткен, үшеуінде ғана ұпай санымен жеңіліс тапқан. Өте мықты. Оның ең мықты жері жаңағы ондай қарсылас менің өмірімде болып көрмеген. Оның бойы 1.85 сантиметр, бойы ұзын, қол аяқтары ұзын. Енді мен бұрынғы қарсыластарыма қарағанда менің қол аяғым ұзын болатын. Енді мен дәл сондай қарсыласпен жекпе-жекке шығайын деп жатырмын. Сондықтан бұл жекпе-жектің ең бір қызық сәті, ең қиын несі осы болып тұр. Дайындық қалай болып жатыр енді қазір? Дайындық бәрі жақсы. Осы елімізде сол соңғы жекпе-жектен кейін, соңғы жеңістен кейін бір екі апта ғана, бір 10 күн ғана демалып, келесі жекпе-жекке дайындықты бастап кеттік. Дайындығымыз жаман емес. Бірақ бір айта кететін мәселе, енді мен осы бір соңғы 5 жылда бір осы жекпе-жектен бәрінде бір жарақатпен шығып жүрмін. Сол осы бір апта бұрын, 10 күн бұрын мына мұрным сындырып алдым. Мұрным қазір сынық. Сол сынық мұрынмен Алла бұйырса осы жекпе-жекке шығайын деп жатырмыз. Бұл енді біздің осы профессияның, осы спорт түрінің бір минусы деп айтсақ болады. Әр жекпе-жекке бір жарақатпен шығам. Білмеймін неғып екен, осы соңғы бір 4-5 жекпе-жегімде бір үлкен жарақатпен шығып жүрмін. Осы жол тағы да тәуекел ету керек, иә? Біз сізге жеңіс тілейміз. Үлкен рахмет. Жалпы осы жекпе-жекте Алла бұйырса жеңіске жетесіз деп біз сенеміз. Одан кейінгі жоспар, мақсаттар қандай болып тұр алдағы? UFC-ден көре аламыз ба Қуат Хамитовты? UFC енді біздің осы жекпе-жекке келген бірінші күннен бастап алға қойған мақсат қой. Сондықтан менің артымда енді мені бақылап жүрген менің үлкен фанаттарым бар, жанкүйерлерім бар. Сондықтан ауылда өсіп келе жатқан жас бүлдіршіндер бар. Мен солардың алдында өз күшіммен сол UFC-ға шығуға мен міндеттімін. Сондықтан Алла бұйырса келесі жылдың аяғына дейін бәрі дұрыс болып жатса міндетті түрде UFC-ді бағындырамыз деп ойлаймын. Қуат, енді бүгін сіздің осы жаттығу залыңызға біз арнайы түсірілім тобымен келдік. Менің қолымда өзіңіз сияқты ережесіз жекпе-жек шеберлері киетін перчатка. Шыны керек мынау өте жұп-жұқа екен боксшылардың перчаткасымен салыстырған кезде. Енді бір-екі әдіс тәсіл көрсетіп жібересіз бе соққы жасаудың? Мен енді өзімнің жақсы көретін соққымды көрсетейін. Бірақ саған емес, осы Груша ұрып көрсетсем. Әрине, маған қажет емес, мен қаламаймын оны. Қандай ең мықты ударыңыз сіздің соққыңыз? Бұл жекпе-жекпен, бұл соққымен мен талай жекпе-жектерде нокаутпен жеңіске жеткем. Өзім жақсы көретін соққы, ол жаңағы орысша айтқан кезде ауылбайский удар дейді ғой. Көшедегі төбелестің? Ау, ауылдан келатқан, көшеден келатқан соққым. Осы соққының арқасында талай жігіттер нокаутқа кетті. Сондықтан қазір рұқсат болса мен көрсетейін сіздерге. Ал көрейік. Алдыңғы қолмен жаңағы жақындаймыз. Жақындап сол жаңағы почему ауылбайский удар дейді, бүткіл жаңағы салмақты мына иыққа салып, сол салмақпен келіп бас жаңағы ауылда соққы сияқты бас төмен кетеді да, сонымен мынандай соққы болады ғой. Енді жылдам жасағанда қалай көрінеді болды? Жылдам жасаған кезде ол былай көрінеді. Мынандай соққы тисе оңдырмайды. Көрейін бе мен? Екі рет жасау керек па? Жеп деген. Жақындайсың, жеппен жақындап. Бола ма? Болады, бірақ кішкене басты түсіру керек. Бір, екі. Жаттығу керек әлі, біраз машықтану керек. Оңай емес бұны үйренуші. Жаттығу керек, бірақ ауылда өскен жігіттердің бәрі болады ол. Әлеуметтік желілерде Қуат, сіздің Сабинаға қатысты айтқан сөздеріңіз жиі жарияланып, жалпы хит болып кетті ғой көпшіліктің арасында. Сізбен Сабинаны, волейболшы қыз Сабинаны қосады, сол туралы видеолар жариялайды біраз пабликтер. Шын мәнінде өмірде сіз Сабинаға сөз салдыңыз ба? Қалай болды өзі?
söz салганда söz салган жокмун, булай араласып турабыз негизи. Жалпы араласабыз, бирок азыр менин жеке өмүрүмө убакытым болмой жүр, чыны керек. Мен азыр алдыга койгон максатым бар. Бул сөздү бул маселени көтөргөн кезде де мен айткан болатын. Алдыга койгон максаттарым баарына жетип, спортта армандарым орундалгандан кийин үйлөнөм деп. Осы алда келе жаткан жекпе-жекте буйурса жеңишке жетип жатсак, одан кийин жана келеш жылдын аягына дейин UFC менен контрактка отуруп, алдыга койгон максаттарыбыздын баары орундалып, баарын болгондон кийин, содон кийин энди аракетке кирсемиз. Ягъни Сабина тууралуу айтканыңыз калжың ба, элде шын мааниде ойдо бар дүйнөмү? Энди калжың деп айта албайм, эгер мен энди осы бир жылдын көлөмүндө эгер бирөө алып башып кетип, немесе бир күйөөгө чыгып кетпесе, менен мурун. Сиз жигит ретинде аракет жасайсыз. Арине, миндеттүү түрдө. Аракет жасап, жана үйлөнүүгө бир кадам жасайын болабыз, бирок азыр эмес. Кубат Хамитовдун азыркы убакта жеке өзү менен жумуш иштейтин нақты белгілі бір промоутері бар ма? Менің осы ерекше жекпе-жекпен айналысып жүргеніме бір 10 жылдай болды. Осы 10 жылдың ішінде мен қарап отырсам, өзімнің жаттықтырушымда болған жоқ, жаттықтырушымда жоқ. Және қазір менеджерім де жоқ, промоутерім де жоқ. Мен қазір бәрін өзім жасап жүрмін ғой. Мен өз-өзіме тренермін, өз-өзіме промоутермін, өз-өзіме менеджермін, өз-өзіме пиар менеджермін, арасында актермін. Қазір өзім бәрі сондай болып кеттім ғой өзім. Бәрін өзім істеп жатырмын. Алдағы уақытта енді қалай болмақ? Осылай жалғаса бере ме? Алдағы уақытта енді біз сол Америкаға барып жатсақ, ол енді Америка деген өзіміздің ел емес қой. Ол жақта енді команда керек. Енді болашақта менеджермен қазір сөйлесіп жатырмыз. Жақсы менеджерлер бар негізі. Жалпы сол батыс еліне барғаннан кейін қазір осы жақта жоқ нәрсені орнына келтіреміз деп ойлаймын сол жақта. Ережесіз жекпе-жектегі спортшылардың өзінің нағыз бабында болатын кезі қанша жас? Қазіргі сіздің осы жасыңыз ба? Сіз қаншадасыз өзі бүгінгі таңда? Мен жасым қазір 31-де. Мен өзім 21-22 жасында келген кезде маған әкем айтқан болатын, Қуат біздің қазақтың ер жігіт болатыны, жаңағы нағыз бабына келетін кезі ол 26-27-ден асқаннан кейін ғана біздің сүйегіміз қатып, жаңағы балалық неміз кетіп, сол кезде ғана біз жаңағы бабында боламыз. Ол сәтке дейін сен тек жекпе-жек жасап, жаңағы жаттығу жасап, тәжірибе жинап, жаттығуды қойма деді. Сен 26-27-ден асқаннан кейін ғана сен нәтиже көрсете бастайсың деді. Өйткені мен шыны керек әкем айтқан дұрыс болып шықты. 23-24 жасқа дейін мен қатты нәтиже көрсете алмадым. Алматының чемпионы болдым, Қазақстанның жүлдегері болдым, жаңағы күрестен. Кейін осы 26-27-ден кейін асқаннан кейін бойым да өсті, жаңағы сүйегім де қатып, кішкене ер жігіт бола бастадым, көп нәрсені түсіне бастадым. Сол жалпы біздің қазақтың қанында бар нәрсе екен негізі 26-25. Ал басқа мемлекеттерге келетін болсақ, ол жаңағы мынау тауда өскен Дагестан чешендердің еркек болатын, олар 19-20 жасында олар жаңағы сақалдары шығып, олар ерте дамып кетеді. А мына батыстың, Еуропаның халқына келетін болсақ, олар 30-дан кейін олар жаңағы ер жігіт бола бастайды. Өздеріңіз байқасаңыздар, 30-35-ке келген жігіттері олардың жаңағы кепка киіп алып, кішкентай бала сияқты клубтарды әлі билеп, кішкентай бала сияқты болып жүреді. Олардың бізден қарағанда жаңағы 30-35-40-қа дейін спортта жүруінің себебі сол, біздің генамызда бар нәрсе бар. Жақсы. Қуат, алдағы жекпе-жектеріңізге біз сәттілік тілейміз. Жеңіс тұғырынан көрініңіз, UFC-дің биігін бағындырыңыз. Енді біздің ұлттық арнаның көрермендеріне сұхбатымыздың соңында айтар таңғы тілегіңіз болса, сонымен қорытындылайық. Не деймін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, әрқашанда бір болайық. Мақсатымыз, алға қойған мақсатымыз, арманымыз бір болып, еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, дамыған елдердің қатарына кіре берейік. Қадірлі ағайын, біз ережесіз жекпе-жектен үш дүркін әлем чемпионы Қуат Найман Хамитовпен әңгіме өрбіттік. Біз жаттығуымызды ары қарай жалғастырайық. Ұлттық арнадан алыстап кетпеңіздер.